Оңтүстік Корея жағалауында болған кеме апатынан қаза тапқандар саны 10 адамға жетті. Із-түссіз жоғалған 286 жолаушының тағдыры әлі белгісіз. Естеріңізде болса, кеше Оңтүстік Корея жағалауында кеме апатқа ұшырап, су астына 30 метр тереңдікке кеткен болатын. Түрлі ақпарат бойынша онда 462-ден 475-ке дейін адам болған. Дені мектеп оқушылары, құтқарушылар 170-ден астам жолаушыны судан аман алып шықты. Бұған дейін апат болған аймақта жолаушыларды іздестіру құтқару операциясының уақытша тоқтатылғаны жарияланған еді. Жұмыстарға қатты толқындар кедергі келтіруде. Салдарынан құтқарушылар әлі күнге дейін суға кеткен кеменің ішіне кіре алмай отыр.